Әйелдің 40 жаны жоқ. 6 перзентіне қарау, ас ауқат дайындау, кір жуу, нан пісіру, ауланың бұрышына времянка салып жатқан күйеуіне лай қарысып, кірпіш тасу, келіндік қызмет бәрі мойнында. Анда-санда күйеуіне дәрігерге қаралсам ба, белім шыдатпай тұр дегенге өлмейсің, әйелдің 40 жаны бар деген жауап еститін. Ауруға қақы болмаған соң, дерті қатты қысса да шыдауына тура келді. Ақыры төсек тартып жатып қалды. Ауыл дәрігері берген шөп дәріден көмек болмады. Облыстағы ауруханаға жатқызды. Сонда да нашарлай берді. Күннен күнге өңі қашты. Дәрігер күйеуін шақырып алып, өте кеш әкелдіңдер, ауру денеге тарап кеткен деп үйіне қайтарды. Ауруы жеңіп, көзін аша алмай жатқан әйелін еркек жедел жәрдем көлігімен әкетіп барады. Тізесіне басы қойылған келіншегінің жүзіне қарап жылап жіберді. Көзіңді ашшы, сен бізге керексің, балаларды жеткізуіміз керек апасы деді. Барған сайын сағаты таусылып, өмір шамы сөніп бара жатқан әйел көзін әрең ашты. Сәл ғана мұңлы жымиды. Әкесі, қыздарыма бір сөзді жақсылап жеткізіңіз, өздеріне қарасын, оларға айтыңыз, әйелдің 40 жаны жоқ екен, олардың да бір ғана жаны бар.